Кешара қадырлы көрермендер, Маңғыстау телеарнасының тікелей эфирінде көзбе-көз хабары. Бүгінгі біздің қозғайтын тақырыбымыз баспаналы болудың жолдары. Біз тікелей эфирде жұмыс жасап отырмыз. Егер де сұрақтарыңыз болса, 30-30-08 нөміріне хабарласып, бүгінгі студиямыздың меймандарына сұрақтарыңызды қойыңызға болады. Ал студиямыздың бүгінгі қонақтары Жадыра Әуезова, Ақтау қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінің сектор меңгерушісі, және де Сармысова Гүлмира, Отбасы банк акционерлік қоғамы Маңғыстау облыстық филиалының бизнесті дамыту бөлімінің басшысы. Қайырлы кеш, студиямызға қош келдіңіздер. Енді баспаналы болудың жолдары біздің бүгінгі қозғап отырған тақырыбымыз. Қандай жолдары қарастырылған қазір? Банк тарапынан, мемлекет тарапынан осы жөнінде әңгімемізді бастасақ. Баспаналы болудың әкімдік тарапынан жаңағы белгіленген заң бойынша санаттар бар. Тұрғын үй кезегіне тіркелуге болатын. Яғни атап айтқанда олар мемлекеттік мекеменің қызметкерлері, бюджеттік мекеменің қызметкерлері, жаңа халықтың әлеуметтік жағынан осал топтары дейміз, оған мүгедектер, мүгедек бала тәрбиелеуші отбасылар, толық емес отбасылар, зейнеткерлер кіреді, көп балалы отбасылар бар, жаңа кәмелетке толғанға дейін ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балалар деген тізім бар бөлек. Тұрғын үй кезегіне халыққа қызмет көрсету арқылы, орталық арқылы тіркеліп, кезек ретімен үйлерін алады, немесе жаңа қосымша мемлекеттік бағдарламаларға қатысып алуына да болады несие арқылы. Қазір қалалық әкімдіктің тізімінде қанша адам үй кезегінде тұр? Бүгінгі таңда қалалық әкімдіктің тізімінде 10931 адам тұр, яғни 11 мың адам былай айтқанда. Олар жаңа санаттарға бөлінгенде ішінде ең көбі бюджеттік және жаңағы мемлекеттік мекеменің қызметкерлері. Ал жаңағы көп балалы отбасылар деген бөлек тізім, ода 821 адам тұр. Кәмелетке толғанға дейін ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балалардың тізімі бөлек болады. Оларда бүгінгі таңда 612 бала тұр кезекте. Қалғаны халықтың әлеуметтік жағынан осал топтары. Былтыр қанша адам баспаналы болды, биыл қаншасы болады деген жоспар бар? Былтыр 2020 жылы көп балалы отбасыларға сатып алу құқығынсыз жалға берілетін тұрғын үйлер нұрлы жер бағдарламасы арқылы 132 пәтер берілді. Оған қоса халықтың әлеуметтік жағынан осал топтарына олда сатып алу құқығынсыз жалға берілетін үйлер 144 пәтер берілді. Қосымша жаңағы отбасы банк арқылы бақыт отбасы деген бағдарлама жүрт, ол арқылы 80 адам тұрғын үймен қамтамасыз етілді былтыр. Жаңағы сатып алу құқығынсыз жалға берілетін пәтерлер қанша жылға беріледі? Ол 3 жыл сайын келісімшартын созғызып отырады. 3 жыл сайын әкімдікке барады, олардың басқа тұрғын үйі жоқ екенін растап, бұрынғы алған адамдар жылжымайтын мүлік туралы анықтамаларымен барып, 3 жылға созғызып отырады. Ол жерде ешқандай пәтерді мынанша жылы бітті, шығу керексіз, босату керексіз деген талап жоқ. Түсінікті. Енді банк тарапына жаңа айтқан баспананың шаңырақ бақыт отбасы деген бағдарламалары бар, иә? Осы екі бағдарламаның арасындағы айырмашылықты атап өтсеңіз, екеуі қандай бағдарлама, ол несімен тиімді, бір-бірінен айырмашылықтары қандай, сол туралы? Енді бақыт отбасы бағдарламасы бойынша мына әкімшілікке тұратын өзінің жаңағы кезегі бойынша әртүрлі болады. Бақыт отбасы бағдарламасы бойынша ең бастадан толық емес отбасы, біріншіден, екіншіден көп балалы отбасы, үшіншіден жаңағы мүгедек жанұя отбасы, солар ғана алады. Бақыт отбасы бойынша программасы бойынша, сосын бұларда деген жаңағы несие пайызы 2% ғана мен беріледі. Шаңырақ бағдарламасы бойынша барлық әкімшілікте тізім бойынша тұрған адамдар алады. Бұлардың несие пайызының жаңағы банк пайызы 5% беріледі. Осыда екі түрлі бөлінетін. Шаңырақ бағдарламасы бойынша бүгінгі күнге дейін, мысалы, біздің банкте 284 жанұя отбасы, мысалы, азаматтар үйлі болды. Бақыт отбасы программасы бізде енді басталып жатыр. Қазіргі кезде біз тек заявка қабылдап отырық. Жалпы шарттары қандай үй алушыларға?
банктың қоятын? Иә, банктың ең бірінші тарапынан жаңа шарты ол деген ең бірінші тараптан тізімде болу керек. Екіншіден, біздің банкте счет болу керек, ашылу керек счет. Үшіншіден, жаңағы 10%-ға дейінгі алғашқы жарнасы болу керек. Соны жинап адамдар енді күтіп алу керек. А егер ол алғашқы жарнасы төленбесе, шоты, ақша болмаса шоты, онда үй берілмейді? Әрине, мысалы шаңырақ бағдарламасы бойынша айтсақ, 5-10-20 бағдарламасы деп аталынады. 5%-бен жаңа мен айтқандай, 10% жаңағы бастапқы жарна 20 жылға дейін. Ал бақыт отбасында, мысалы 2%-бен деп жаңағы мен айтқандай, 10% жаңағыдай бастапқы жарна. 10% бастапқы жарнаны әкімшілік жағынан да көмек ретінде жалпы беріледі, бірақ бұнда бақыт отбасы. Иә, бақыт отбасы ғана программасымен қазір беріледі. Онда да көмек ретінде сөйтіп жаңағы 10%-ын әкімшілік негізінде барлық семьяларға емес, жанұяларға жалпы береді. Бірақ ең бастыдан жұмыс жасайтын адамдар болса, өздері жинау керек. Жалпы толық емес отбасы бар. Мысалы айталық, сіздің жаңа отбасы банкында үйді алып қойды өздерінің ақшасына. Бірақ олардың әкімдіктен тізімі кезегі келді. Олар үй ала алады ма? Жоқ. Егер бақыт отбасынан үй алған болса, әкімдікте енді әкімдікте кезекте тұрған адамдар ғана бақыт отбасына қатысады, талап сондай. Толық емес отбасы егер бақыт отбасы арқылы отбасы банкінен үй алған болса, ол міндетті түрде Ақтау қаласының әкімдігінен тұрғын үй кезегінен шығарылады. А егер ол өзінің қаражатын алған болса? Өзінің қаражатын алса да шығарылады. Себебі жаңа тұрғын үй қатынастары туралы заңның 73-ші бабында азамат тұрғын үй алатын кезінде міндетті түрде оның жылжымайтын мүлігі тексеріледі. Ол жаңа әділет департаментінен алған анықтамада оның атында тұрғын үй тіркеліп тұрған болса, мейлі ол өз қаражатынан алсын, отбасы банкінің несиеге алсын, бірақ жаңағы өзінің жеке меншігінде тіркеліп тұрса, онда тұрғын үй кезегінен ол шығарылады. Бізге хабарласқан алғашқы көрермен бар, сұрағын тыңдайық. Қайырлы кеш, сіз эфирдесіз. Айта берейін ба? Айта беріңіз. Саламатсыздар ма? Саламатсыз ба? Менің сұрайын деген толық емес отбасы. Толық емес отбасы. Ол енді соңға барсам дейді, халыққа қызмет көрсету орталығына азамат тұрғын үй кезегіне тіркелетін кезде ғана барады. Егер сіз тіркелген болсаңыз тұрғын үй кезегіне, онда бақыт отбасына қатысу үшін отбасы банкіне жүгінесіз. Ал әлі тіркелмеген азамат болса, міндетті түрде бірінші тұрғын үй кезегіне тіркелу керек. Содан кейін ғана екінші этап жаңағы бақыт отбасы бағдарламасына қатысу. Құрметелі көрермендер, тағы да естеріңізге сала кетейік. Бүгінгі біздің қозғап отырған тақырыбымыз баспана алудың жолдары. Студиямызға арнайы спикерлер келді. Сұрақтарыңыз болса, біз тікелей эфирде жұмыс жасап отырмыз. 30-30-08 хабарласып сұрақтарыңызды қоюыңызға болады. Бағдарлама туралы айттық. Бағдарламаға қатысу үшін жаңағы үй алатын азаматтардың ай сайынғы табыс мөлшері қандай болу керек? Бақыт отбасы бойынша, мысалы, жаңағы өзінің жанұяда адам басына ең төменгі күнкөріс деңгейі, мысалы, бүгінгі күнге 34302 теңге болып келеді. Бұны біз деген 1/3-ге көбейтеміз. Сонда адам басына 106336 теңге болып келеді. Сол күнкөрісті, мысалы, көпбалалы жанұя деп айтайын да, 4 баласы бар, ата-анасы бар 6 адам. Соны 6 адамға көбейтеді 106336 теңгені. Сонда бұл сумадан 600 мыңнан астам сума болады ғой, бұдан аспау керек. Бұдан асып кетсе, енді әрине бағдарлама бойынша үй ала алмайтын болады. А шаңырақ бағдарламасы бойынша ең төменгі күнкөріс деңгейі 34302 теңгені 3/7-ге көбейтеді. 3/7-ге көбейткенде 126917 теңгеге шығады. Бұны да жаңағы адам басына, жанұясындағы адам басына, отбасы басындағы көбейтетін болады. Мысалы, 3 адам ба, 3 адамға көбейеді деген сияқты. Содан асып кетпеу керек болады. Осы жылы жалпы
шаңырақ бағдарламасында көтерді. 3-7-ге да көбейтетін жаңа күнкөрісін. Сол жағынан қазір адамдарда, енді азаматтарда қолайтысын болды. Жаңағы қайтып, мысалы, біздің банкке келген адамдар бар, сіз алдыңғы жылы өте алмай қалдыңыз, сізде деген жаңа доходыңыз көп деп айтады ғой. Осы жылы енді қайтып келіп, беріп қарауға болады. Кірістерін, шығыстарын қайта есептетуге болады. Қайтып есептетіп келіп, қайтып банкке келсе болады. Ал егер ол азаматтың жаңағы өзіңіз айтпақшы күн көрісінен асып кетіп, немесе жетпей қалатын жағдайлар болған кезде, ол қасына туғанын, тумаласының кепілдік ретінде сол жерінде айтып кетіп. Жетпей қалған жағдайда ғана туғаны болсын, тумаласы болсын, досы болсын, адамдарды ертіп келіп, өзіне қасына жаңағы орысша айтқанда саза емшек деп айтамыз, ол сөйтіп алып келсе болады. Ол жағынан ешқандай не болмайды. Тек қана асқан кезде ғана біз уже отказ береміз. Түсінікті. Тұрғын үй сертификаты деген бар, иә? Осы жөнінде айтып өтсеңіз, кімдерге беріледі ол? Тұрғын үй сертификаты дегеніміз, жаңағы былтырда 2020 жылда ол бақыт отбасына қатысқан азаматтарға берілді. Биылда да бақыт отбасына сол қаражат бөлініп тұр. Ертең, қазір мысалы 12 жаңағы сәуірден бастап отбасы банк арқылы құжаттарды жаңағы өтінім қабылдау басталды ғой бақыт отбасына. Ол 26 мамырға дейін жалғасады мысалы. 26 мамырдан кейін ол өткен адамдарды төлем қабілеттілігін тексереді бірінші банк. Төлем қабілеттілігін растап, жаңағы оң шешім қабылдаған азаматтар ғана өздерінің алатын үйін таңдауы тиіс болады. Алатын үйін таңдағаннан кейін ол мысалы бірінші деңгейдегі үйде, екінші деңгейдегі үйлерде ала беруге болады кез келген өзінің таңдауы бойынша. Банктың белгілеп берген қаражатын суммасын, яғни 10 миллионға алдыма, оң шешімді сол 10 миллионға үйін тауып келгеннен кейін оның 10% сұрап әкімдікке арыз жазуына болады. Арыз жазып, максимум әкімдік қазіргі таңда заң бойынша 1 миллион теңге береді. Одан төмен мысалы 8 миллион, 7 миллионға оң шешім қабылданған адамдар 700 мың, 800 мың қылып 10% ала алады. Тек алған сатып алатын үйіміздің 10% ғана әкімдік төле алады, иә? Иә, миллионға дейін. Ал егер 15 миллионға үй тауып келетін болса да әкімдік миллион береді. Себебі ең жоғарғы шектеу 1 миллион теңге. Былтыр қанша адам алды сондай сертификатты? Былтыр 84 адам алды. Түсінікті. Жалпы жаңа айттыңыз қой, осы үйдің кезегін бөлет деп, иә? Ол комиссияның кім қарайды? Ол үйді бөлген кезде Ақтау қаласының әкімдігінің жанында құрылған тұрғын үй комиссиясы бар. Кезек ретімен бөлінетін пәтерлерді сол тұрғын үй комиссиясында қарайды. Мысалы, ең бірінші тұрған адамнан қарайды. Ал бақытты отбасы бағдарламасы бойынша, немесе шаңырақ бойынша, ол жерде автоматты түрде өтінімді отбасы банкіне береді, ол жерде тіркелген күніне сәйкес кезек ретімен шақыртылады. Яғни кім біреу 2003-те тіркелді, біреу 2010-да тіркелді. Бірінші 2003-тегі адамды тексереді, соған оң шешім қабылдай ма, немесе бас тарта ма, содан кейін ғана одан кейінгі тіркелген адамды шақыртады. Яғни заң бойынша кезек ретімен. Кім бұрын тіркелді, содан мүмкіндік көбірек. Ешқандай адами факторлар болмайды дейсіз? Жоқ, болмайды. Түсінікті. Жаңағы айтқан сертификатыңыз қайтарымсыз ба әлде? Ол сертификат қайтарымды және қайтарымсыз екі түр болады. Аз қамтылған отбасы болса, егер жаңағы айтып отқандай күнкөріс деңгейінің екі еселенген мөлшерінен аз табысы болатын болса, онда ол әлеуметтік көмек ретінде қайтарымсыз сертификат болады. Ал егер табысы одан асып кететін болса, онда ол қайтарымды сертификат түрінде беріледі. Түсінікті. Банктің қазір жүйесінде тағы да азаматтардың үй алу үшін қандай бағдарламалар қарастырылған, жеңілдіктер немесе? Жалпы енді өзіміздің банкіміздің ешқандай жаңағы тізімге тұрмай, әкімшілікке бармай деген сияқты өзіміздің программамыз, бұл да өте жақсы программа, бағдарлама. Бұнда ең басты азаматша өзі ақша жинау керек. Кемінде 3 жыл ақша жинап, үйінің 50% жинайым десе, мысалы айтқанда, жақсы 3 жылда жиналмайын мен деген, 3 бөлмелі алайын деп едім деп, 4 жылда, 5 жылда мысалы үйінің 50% ақшасын жинап,
5% ғана, қалған 50% алуға болады. Ешқандай оған іштеңінің қажеті болмайды. Тісімге тұрып, ешқайда жүріп, өзі ғана жинап. Бізде енді қазір деген тағы бір бағдарлама шығатыр бұл деген ұмай деген бағдарламасы. Бұл бағдарламада әйелдер ипотекасы. Сол әйелдер ипотекасы жөнінде толығырақ ақпарат беріңізші, оның жылдық пайыздық ставкасы қанша болады? Жылдық пайыздық ставкасы 12%. Бірақ бұнда бастапқы жарна жоқ. То есть салуға болмайды. Салмасаңыз да болады деген сөз. Біз енді деген жаңа 50% деп айтып отырмын ғой, ең бастысында ондай жоқ. Мысалы, сіз енді көпшілік адамда 50% жиналмай, 20% бар, 30% бар деген адамдардың барлығы қатыса алады. Бұған тек әйел адамдар қатыса алады. Сол бағдарламаның ерекшелігі тек әйел адамдар. Тек әйел адамдарға. Осылай ойластырған программа. Әйел адамдар қатыса алады. Бастапқы жарнасы болмаса да қатыса алады. Бірақ бастапқы жарнасы болмаған жағдайда, біздің банкте шоты болмаған жағдайда, біз тек 85% үйдің жаңағы, мысалы, 10 миллионның үйі деп айтайын да, 10 миллион үйінің 85% береміз. 100%-ға біз қамтамасыз етпейміз. 85%-ға қамтамасыз етеміз. 8 миллион жарым ғана жаңағы сатушының шотына аударамыз. 15%-ын жаңағы сатып алушы, біздің клиент өзі жоқ, өзі жаңағы сатушыға беру керек, немесе жаңағы өзі сатушыға беру керек. Нотариустың алдында мысалы да, өткізетін уақытында. Сөйтіп тестеуге болады. Жоқ, менің банкте жинап келатырған шотымда ақшам бар еді, 20%, 30% де әрине онда алып жаңағы ипотеканы қолдануға болады. Ол бағдарлама іске асырылды ма? Иә, қазір біз деген осы кезде тек қана жаңағы заявка қабылдап жатырмыз. Бұның енді жаңағы қалай айтсам жаңағы зарплатасы 320 000-нан аспау керек әйел адамның жанұясына. 320 000-нан төмен болса қалай болады? 320 000-нан төмен ғана ала алады. 320 000-нан жоғары болса, бұл ипотеканы ала алмайтын болады. Шарттары қандай жаңағы әйелдер ипотекасының? Бұл бірінші шарт жаңағы 320 000-нан аспау керек. Екінші шарты қандай тағы да? Ешқандай шарт жоқ, ешқандай тізімге де тұрмайды. Өзі келеді. Бастысы жұмыс жасаса болды. Тек жұмыс жасаса болды. Келеді, сосын айтады, осындай менің басқа жарапыма жаңағы 50%-ға жетпейтін еді, мен үйлі болғым келеді, мен мысалы арендаға алып отырғым келмейді деген сияқты да. Ал жаңағы күнкөріс көзін есептеп, кіріс көздерін есептейсіздер ма? Жоқ, күнкөріс емес, жаңағы мен айтып тұрған тек 320 000-нан аспау керек болды. Басты шарты осыған. Маңғыстауда, осы біздің облыста осы бағдарлама бойынша үй алғандар бар ма, қыздар? Үй алғандар әзір жоқ. Бірақ енді бізде банкке бірінші келгенде деген кейбір адамдар келіп бірінші санаттырады, өтем ба, өтпейм ба, қалай болады, мен осындай ақшам бар еді, жоқ, басқа бағдарламамен өтем бе екен деген сияқты біз қабылдадық, бірақ әлі берген жоқпыз. Окончательно берілген жоқ әлі. Жалпы осы отбасы банкінде осы бағдарлама арқылы қандай үйлерге алуға болады? Қазір дайын үйлер бар ма? Әлде сіздер құрылыс компанияларымен қандай бір келісім шартқа отырасыздар ма? Әрине, құрылыс компанияларымен біз келісім шартқа отырамыз. Келісім шартқа тексеріс болады, қарайды, жаңағы документтік жағынан қарайды деген сияқты. Барлық жаңағы информацияны біз деген өзіміздің инстаграм парақшамызға саламыз. Отбасы банк ақтау.кз деген. Сол жақта барлығы көрсетіліп тұрады. Сосын клиенттер банкке келгенде де дайындап қоямыз. Сол жақта барлық информация болады. Бірақ енді бізде тек қана құрылысшы емес, жеке жаңағы екінші жобадағы үйлерден де ала беруге болады. Жер үйден де ала беруге болады. Мысалы да, ол жақта ешқандай не жоқ. Шектеу жоқ. Иә, шектеу ешқандай жоқ. Ал жаңағы айтқан шаңырақ бақытты отбасылар бағдарламасының жылдық пайызы қанша? Жылдық пайызы 2%. 2%. 2%. Бақытты отбасы бойынша 2%. Шаңырақ бағдарламасы бойынша 5%. Сосын бақытты отбасы бағдарламасы бойынша бірінші тараптағы да, екінші тараптағы да үйлер ала береді. Жері болса да өздерінің қалауымен. Ал шаңырақ бағдарламасы бойынша тек құрылыс компаниялардың ғана бірінші тараптағы үйлерді алынады.
басқа болмайды. Қазіргі бүгінгі күнге 18 шағын ауданда 180 пәтерлі әкімшіліктің салуымен бір үй тапсырылды. Тапсырылды дегенде документы енді осы мамырдың соңында дайын болады. Бұған біз қазір заявка қабылдап отырмыз. Баспана.кз сайтында шаңырақ бағдарламасының қатысушылары сол жақта жаңағы заявканы жіберсе болады. Бір комнатты, то есть я бір сосын екі комнатты, сосын үш комнатты пәтерлер. Сосын бұның шартында жаңағы бұл программаға қатысу үшін баспана.кз-де заявка беру үшін кемінде шоттарында 500 мың теңгелер болу керек. 10% сразу енді салмайтындар кемінде 500 мың салып, соны қатыса алады. Таза жаңағы ремонтымен дайын тұрған үйлер. Түсінікті, рахмет жауабыңызға. Жадыра, жалпы биыл үй кезегінде тұрған азаматтар үй алатын болса, нешінші жылы тұрған адамдар алады? Қай жылы кезекке тұрған адамдар алады? Егер жаңағы кезек ретімен берілетін үйлер салынып қолданысқа берілген жағдайда 2003-тен бастап кезекте тұрған азаматтар алады. Былтыр үй берілген кезде де 2020-да 2003-тен бастап тұрған 2009-дың аралығындағы азаматтар алды. Оның ішінде қалып қойған алмаған азаматтар себебі жаңағы аз қамтылған отбасына жатпайды. Яғни үйінің табысы адам басына бөлген кезде белгіленген мөлшерден асып кететін болғандықтан оларға жаңағы сатып алу құқығынсыз жалға берілетін үйлер берілген жоқ. Ол азаматтар сондықтан кезекте қалдырылды, заң бойынша қалдырыла береді, оны шығармайды тізімнен. Бірақ ол кісілердің қосымша жаңағы отбасы банкінің бағдарламаларына қатысып, пәтер алуларына мүмкіндіктері бар. Ал неге ол жақтан алмаймыз, әкімдікті кім күтеміз десе, онда ол тұра береді тізімде. Келесі үйді күтіп. Құрметті қонақтар, біздің хабарымызға берілген уақыт осымен азғана қалды. Егер көрермендерге, азаматтарға, қаламыздың тұрғындарына айтарларыңыз болса, мархабат. Айтатынымыз ең бастысы жаңағы Гүлмер айтып отырғандай, 18-ші шағын аудандағы 180 пәтерлі тұрғын үй аяқталды ғой. Соған көп адамдар айтады да, кезекке 2017-де тұрдық, 18-де тұрдық. Біз кезегіміз әлі алыста, бірақ үйлі болайын деп едік деп, сол адамдарға нағыз ол арналған бағдарлама шаңырақ. Ол сосында жаңағы таза әрленген дейді ол қазір. Біреулер айтады, черновой үйді алып алып, мен оны ертен ремонт жасауға мүмкіндігім жоқ қой, кредитке алып алғасын, қалай мен оны төлейім деген сияқты. Ал мына үй дайын тұра беруге. Сондықтан жылы да ол жерде ешқандай рөл ойнамайды, қай жыл тіркелгені. Ең бастысы төлем қабілеттілігін растаса, бұл да ала береді. Соған қатысты. Көпшілік тұрғындардың, жалпы азаматтардың, енді әлеуметтік желіде де біздің арнамызға да келіп шағымданатындар болады, осы тұрғындардың ішінде. Біздің үйдің кезегі жылжымай жатыр. Менен кейін тұрған азаматтар, менен бұрын үй алып жатқан кездерде болды деп шағымдарын жеткізетіндер бар. Ондай бізде де келіп айтып жатқан кездер болады. Себебі ол жерде түсініспеушілік, кезекте тұрған адамдар, олар жаңағы жалға берілетін үйді күте береді. Ал жаңағы қосымша бағдарламаларға қатысып алған адам, жаңағындай мысалы шаңырақ, бақыт отбасы, ол жаңағы кезегіне қарамайды. Сондықтан айтып отқаным, шаңыраққа қатысса, мейлі ол 2020 жылы тіркелген азамат болса да, төлем қабілеттілігін растап, ол кезегін күтпей ала береді. Соларды көріп, ол азаматтар ойлайды, неге мыналар менен кейін тіркелді, бірінші алып жатыр деген сияқты. Бірақ енді мүлдем жаңағы үйіне кіретін ешқандай кіріс көзі жоқ мүгедек жандар бар мысалы. Олар жаңағындай жалға берілді. Кешегі де сол 20-шы жылы берілген 144 пәтердің көбі сондай. Мысалы үйінде тек қана жаңаға неге пособияға өмір сүріп жатқан мүгедектер бар. Солар, олардың табысы сірі аспайды, пособия ол табысқа жатпайды. Сондықтан сол жалға берілетін үйді алып, ай сайын өзінің жаңағы 5000-7000 теңгелерін төлеп отырады сол үйде. Ол үйден ешкім оған бір күндері шық, босат деп айтпайды ғой. Айта алмайды. Себебі ол заң бойынша өзінің кезек ретімен алған үйі. Оның өзінің атына да өтпейді ол үйі. Атына да өтпейді, бірақ ешкім шығармайды. Тек бұл жердегі атына өткізіп, ол үйді сатып жібере алмайды. Сол үшін үкіметтің өзінің талабы қойып қойған үйді береді.
тұра береді, ешкім ояқтан шығармайды, бірақ ол кісінің алып, ертең сатып жіберіп, 5 жылдан кейін қайтадан мен үйге мұқтажбын деп әкімдікке қайтадан үй сұрап келмеу үшін. Ол бағдарлама солай жасалған. Солай жасалған. Иә. Түсінікті. Сіздің Гүлмира ханым айтарыңыз бар ма? Өзіңіздің салымшыларыңызға. Иә, салымшыларымызға айтарымыз, Маңғыстау облысының азаматтарына айтарымыз, жаңағы ең бастыдан осы облыс әкімшілігіне, Ақтау қаласының әкімшілігіне жалпы осы жылы жақсы бізде құрылыс, Маңғыстау бойынша жақсы құрылыс, жаңа үйлер салынып жатыр, бәріміз де білеміз. Соған енді бізге осындай жағдайымыз жасап отырғанда, ұсыныстар беріп отырғанда, соны пайдаланып, халық естімей қалмасын деп осының барлығын жеткізіп отырғанымыз. Жоқ, енді мен сезімде жоқпын, не керек олмаған демесін. Банкке келіп шөтін ашып, жаңағындай өздеріне олмаса, балдарына, немерлеріне үсіп сәл жайлап болса да, кішкентайдан болса да ақша жинап, барлық осы қазақстандықтар үйсіз болмасын, үйлі болсын дегім келеді. Алғашан, әрғашан тек алдымызды ойлап жүрек деп. Рахмет. Құрметті қонақтар, қыздар, сізге көп-көп рахмет студияға келіп, өзіңіздің салаңызға қатысты әрқайсыңыз нақты жауап бердіңіздер. Жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Расында да әр қазақ баспаналы болу тиіс, болғанда жақсы. Сондықтан да халықтың жағдайы үшін жұмыс жасап жатқандарыңызға көп рахмет. Жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Құрметті телекөрермендер, осымен көзбе-көз хабар аяқталды. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Әрқашан Маңғыстау телеарнасымен бірге болыңыздар.